Қазақстан қарулы күштерінде коронавируспен күрес жүргізетін жаңа әскери жасақтар құрылды. Бұл туралы Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі хабарлады. Жаңа құрамға радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс әскерлерінің сарбаздары тартылмақ. Бұған дейін де еліміздің барлық аймағында әскерилер дезинфекциялық жұмыстарға тартылып, бүгінде ірі шаһарлардағы қоғамдық орындарды залалсыздандыру жұмысымен күн сайын айналысуда. Олар 5 апта ішінде әлеуметтік маңызы бар 36 миллион шаршы метр нысандармен 2,5 мың шақырымды құрайтын жолдарды өңдеді. Қорғаныс министрлігінің хабарлауынша, залалсыздандыру жұмыстарын одан әрі күшейту мақсатында қорғаныс әскерлерін қайта құру және нығайту қажет. Сондай-ақ әскери бөлімдер мен нысандарда бұған дейін енгізілген шектеу шаралары да бақылауға алынбақ. Атап айтқанда, әскери кезекші бекеттер, казармалар мен асханаларға дезинфекциялық жұмыстар тұрақты түрде жүргізілетін болады. Лағат Арғынұлы, Алматы телеарнасы.